Сәлем сәлем достар, бүгін сіздер менің сәт достар, бүгін Ice Cream 5-ті ойнайтын боламыз. Міне достар, достар міне қазір достар мен осы ойынды күттім. Осы ойынды түсіруге күттім. Достар, осылай өзім жазбап міне түсіріп жатырмын достар. Қазір достар осы Ice Cream 5. Достар, осы Ice Cream деген негізі шын өмірден алынған. Оны қазір бәрін айтып бере алмаймын. Достар, ол үшін көп ұзақ уақыт кетеді. Сол үшін достар, қазір видеоны бастайтын боламыз. Ал, кеттік. Достар, играть басамыз. Әрине біз призракпен ойнаймыз. Призракпен ойнауымыз керек. Ama ойынды бастасақ бастық. Ал достар, қазір бастаймын. Не играть басамыз ал. Достар, ал біздің ойынымыз басталды. Ана жолы достар біз Ice Cream'нен қашып кеткенбіз. Солай болған. Ал бүгін не болары белгісіз. Қалай ойнайды екенбіз? Достар, негізі мен ойнаудың бәрін кішкене үйреніп жатырмын. Ақырындап. Январь 1983 жыл дейді. Олар қашып кетті. Не, достар, біз қашып кеттік. Сол үшін ол мына Ice Cream жынданып жатыр. Ну, достар, кім? Майк па? Бір Чарли ма? Кім? Бір екеуінің біреуі. Чё так? Достар, енді біз деген бүгін қалай ойнайды екенімізді, мен деген онша көп білмеймін, бірақ не істеу керек екенін, соңында не істеу керек екенін білемін, басын білмеймін. Бір заттар табамыз бір. Мен бір білерім, басындағы бір білерім, лом сияқты затты іздеп тауып, соны не істеу керек. Ондай зат бар ма екен? Одан кейін біз бір ол затты зеперка жеуіміз керек. Осы зеперканы оты жеуіміз керек. А біз тек біреу жедік. А? Бұл бірдеңе көрдім. Достар, жаңа бізге тағы бір батарейка керек. О, бізде 30 батарейка керек бізге. Біз енді осы зарядтауымыз керек. Қалғап дедім. Лоб керек одан кейін. Лоб сияқты. Давайте. Чё да? Достар, бірдеңе аштық біз. Достар, ада де, Ice Cream 5-те ашылады. Есік ашылған шығар ада. Сонда бір зат бар. Міне. А? Бірде зат салуға болады екен. Ал. Ол мына зарядтайды екен ғой. Бүйтіп зарядтайды екен. Қалай зарядтайды екен? Жетті, бізді не істейміз? Давай. Давай. Чё бас? Достар, енді бізге бір бұяқта аяқ болды. Бұл әді Ice Cream'ді секретте комнаты. Комнатасы. Негізі осы жерде комнатасы болған ғой бұрын, достар. О, давай. Ағаш. Достар, біз осы дейді жасауды біліп, Одан кейін бірдеңе құлату керек. Достар, одан кейін бірдеңе құлату керек. Де ағаш көбейтіп. Де трансформация керек екен бізге. Достар, беттегі де технологияларды онша көп білмеймін, бірақ осы транспортер осы мына неде болады ғой? Осыны құлату керек сияқты ғой. Өткен деген трансформаторлар, трансформаторлар осында болады көбінесе. Бір кезде көбек осындай садап трансформация керек. Опа. Ол трансформатор дәл келіп тұрады суретке. Достар, иә, дұрыс қой. Дұрыс ойнап жатыр достар, иә. Что-то жасап біттік. Так. Нетте көп табамыз біз тағы. Вот тағы зефирка. Көзі чё-то көзім ауырып тұр. Достар, мен видеоларды онша көп түсіре алмай жатырмын, өйткені мен ауырып жатырмын. Ауырып жатырмын. Да көзім ісіп. Сондықтан достар, видеолар өте көп шықпады. Чё-то айскрим мына жақта. Кеттік ақыры. Мама. Кетші. Оқай бар. Тұр, тұр. Тұр, қазір бер қасына діп кеп тұр бізде. Аят. Чё, достар, осы үйді қоюымыз керек. Болды, еріп жатыр. Енді жеге барамыз, достар. Жеге. Достар, видео түсіріп, бөліп кетуі мүмкін, айскрим беріп тағы. Сондықтан достар, видеоның жалғасында түсіріп қалуым мүмкін.